Welcome to my channel Kazakh language with Zhannur. In today's lesson, we will improve our speaking skills in Kazakh language. Let me explain you how we do this. I specially prepared for you a dialogue called At the Market. First, I will read the entire dialogue, but then I read one part and then you read the other part. And you will be given time to read your part, but if you think that time is not enough for you, then you can pause the video and read it. As soon as we finish our parts, then we switch places. You read my part and I read your part. If everything is clear, then let's start. Сәлеметсіз бе? Маған бір келі сиыр еті мен 5 дана ысталған шұжық бере аласыз ба? Сәлеметсіз бе? Кішкене күте тұрыңыз. Міне ұстаңыз. Тағы не аласыз? Және 10 тілім ірімшікпен 1 дана тауықтың төс еті керек. Мінекейіңіз, тағы бірдеңе керек пе? Маған зәйтүн майы мен консервіленген жүгеріні қайдан табуға болатынын айта аласыз ба? Олар ана жақтағы азық-түлік өнімдері бөлімінде. Тағы не іздедіңіз? Маған сэндвичке арналған тоқаш және 10 шақты тауық жұмыртқасы керек. Біздің наубайханадан тоқаштың барлық түрін таба аласыз. Жұмыртқаға келетін болсақ, ол сүт өнімдері бөлімінде. Сол жақта орналасқан. Көп рахмет. Оқасы жоқ. So this video has 2 parts, now with another salesman. Кешіріңіз, маған жемістер мен көкөністер керек еді. Сізге нақты қандай жемістер мен көкөністер керек? Маған 2 дана ананас, 1 келі апельсин, 1 қорап киви, 2 келі қызанақ, және жарты келі пияз бересіз бе? Өкінішке орай апельсин таусылып қалды. Оның орнына мандарин алғыңыз келмей ме? Жарайды, мандарин бере салыңыз. Міне сіздің жемістеріңіз бен көкөністеріңіз. Басқа ештеңе алмайсыз ба? Банан керек емес пе? Жоқ, рахмет. Бұларды қай жерде төлеймін? Касса дәліздің соңында. Көп рахмет. Оқасы жоқ. Сауда жасағаныңызға рахмет. Күніңіз сәтті өтсін. Okay, now let's start. I will read my part. Сәлеметсіз бе? Маған 1 келі сиыр еті мен 5 дана ысталған шұжық бере аласыз ба? Және 10 тілім ірімшікпен 1 дана тауықтың төс еті керек. Маған зәйтүн майы мен консервіленген жүгеріні қайдан табуға болатынын айта аласыз ба? Маған сэндвичке арналған тоқаш және 10 шақты тауық жұмыртқасы керек. Көп рахмет. Now with another salesman. Кешіріңіз, маған жемістер мен көкөністер керек еді. Маған 2 дана ананас, 1 келі апельсин, 1 қорап киви, 2 келі қызанақ, және жарты келі пияз бересіз бе?
Жарайды, мандарин бере салыңыз. Жоқ, рахмет. Бұларды қай жерде төлеймін? Көп рахмет. Let's switch places. Сәлеметсіз бе? Кішкене күте тұрыңыз. Міне, ұстаңыз. Тағы не аласыз? Міне киіңіз. Тағы бірдеңе керек пе? Олар ана жақтағы азық-түлік өнімдері бөлімінде. Тағы не іздедіңіз? Біздің наубайханадан тоқаштың барлық түрін таба аласыз. Жұмыртқаға келетін болсақ, ол сүт өнімдері бөлімінде. Сол жақта орналасқан. Оқасы жоқ. Now with another salesman. Сізге нақты қандай жемістер мен көкөністер керек? Өкінішке орай апельсин таусылып қалды. Оның орнына мандарин алғыңыз келмей ме? Міне сіздің жемістеріңіз бен көкөністеріңіз. Басқа ештеңе алмайсыз ба? Банан керек емес пе? Касса дәліздің соңында. Оқасы жоқ. Сауда жасағаныңызға рахмет. Күніңіз сәтті өтсін. This is the end of the dialogue. I hope you enjoyed practicing your Kazakh with me. See you on the next one. Görüşkенше. I want to let you know that we have Patreon channel. By subscribing to the basic level, you get the access to weekly lessons with slow and clear pronunciation in Kazakh language, which helps you to improve your reading and listening skills. Also, we have the standard level where you get the access to the transcriptions of the podcast episodes which we release weekly. And you will be able to watch videos from my trips with Kazakh and English subtitles. Your subscription to our Patreon channel would be highly appreciated because it motivates us to create more lessons like this one. And it would be a significant contribution to the popularization of the Kazakh language. Also, I want to invite you to our Telegram channel. There, you can practice your Kazakh with others by sending text or voice messages. Besides, there you can listen to audios in Kazakh language with transcription in both alphabets, Cyrillic and Latin, and English translation. See you there!